Бай деген кім? Бай 85 грамм алтыны бар адам. 85 грамм алтынды ақшаға шаққан кезде қазір қанша болады? 4 миллион, 5 миллион бола ма? Мөлшер ала салайық сөйтіп, е? Сол ақшаны бір жыл бойы ол қолында ұстап тұрған болу керек. Одан кейін оның негізгі қажеттілігінен ол бөлек болу керек. Оның үйінен, оның көлігінен, егер көлігі жоқ, үйі жоқ болатын болса, ода жаңағы 85 грамм алтын ақша болса да, ол зекет бермейді. 27 март күні 2025-те сенде сол 85 грамм алтынға дүниең жетті, сен бай атандың шариғат бойынша. 26 жылдың 20 марты күні келген кезде сен зекет шығару керексің да. Енді сен қаншасын бересің? 2,5% өлшеп бересің осыдан. Енді мына зекеттің тағы да бір даналығы бар бұның. Бұл мемлекетте өмір сүріп жатқан адамдардың, азаматтардың ішінде бір-біріне деген жек көруді, араждастықты, негативті алып тастайды. Қалай? Көбінесе кедейлер байларды ұнатпайды. Байларға сыртынан қарайды да, олардың алқып-шалқып өмір сүріп жүргендерін көріп, көбінесе кедейлер оларды сыртынан қарғап жүреді. 570-й Лексуспен қасынан ұшып өткеткен кезде, бір тиынын екінші тиынға жалғап жүрген кедей байқұс бір пакетпен бір-екі тамағына кетіп бара жатқан жолдың шетінде. Шаңның астында қалған кезде сыртынан сені боқтайды ол. Қарғайды, жетпегір дейді. Міне кедейлер байларды осылай жек көреді. Байлар кедейлерге көмектеспеген кезде. Ал енді білесіз ба, байлар кез-кезімен зекеттерін апарып кедейлерге апарып беріп отыратын болса, онда кедейлер байларға бата жасайтын болады керісінше. Дұға жасайтын болады. Тілеуін тілеп отыратын болады. Далада көрсе жүзінде күлкі пайда болатын болады. Бұрын қабағында сызат пайда болатын болса, қазір оның жүзінде күлкі пайда болатын болады. Одан кейін зекетті беріп жатқан бай тәкаппарланбай беру керек. Берген кезде зекетті: ассаламу алейкум, мен сізге бір беріп кететін бір аз-паз пұлым бар еді. Алла үшін қабылдап қойыңызшы деп беріп кету керек. Зекетім деп айтпасаң да болады. Бірақ есептетіп ал. Енді осы зекетті 8 топтың барлығына беру керек па, әлде біреуіне берсең жете ма? Сол ақшаны есептеп барлығына таратып берсең болады. 8 топтың бәрін қамтып кетсең де болады. Бірақ біреуіне де толық бересің де болады, проблема жоқ. Зекетті Рамазан айында берген жақсырақ болады. Осман радиаллаху анху Мадинада тұрған кезде айтады екен: ей, мұсылмандар, Рамазан айы келді, зекеттеріңді беріп үлгеріп қалыңдар дейді екен да. Өйткені Рамазан айы сауаптар еселенетін ай ғой. Сол үшін зекетке немқұрайлы қарамау керек. Одан кейін дұғаларда да көп жасау керек Алладан. Алла зекет берушілердің қатарынан ете көр деп. Өйткені зекет берушілердің қатарынан болсаң, сен деген үлкен сауапқа кенелесің. Қолың ұзарады. Анаңа көмектесе аласың, әкеңе көмектесе аласың, бала-шағаңның жағдайын жасай аласың, жақын туысыңа көмек бере аласың. Біршама адамның жыртығын жамай аласың. Біршама адамның аузына нан баруға себепкер бола аласың да. Біршама адамның қарызын жауып бересің. Біршама адамның жолын көтеріп бересің. Біршама адамды оқытасың, тоқтасың да.